Өлтіресің. Жеңше, мына жырқылдап тұрсыздар, дайындалмайсыздар ма егіз лебізге? Дайындалып жатыр қой, дайындалып жатыр. Тағы өткендей бой ма? Тағы? Жоқ, біз бой емес, біз ол актерский. Айтшы, анекдот қызық, айтшы, айтшы. Бір кісі тойда 29 этажда пианиномен өлең айтамын депті да. Тоқтаңыз, қай жер күлкілі 29-шы? Тыңдасай енді, тыңдасай. 29 этаж содан. Сөйтіп бірінші этаждан 29 этажға пианиноны әкелмей ма? Қызық жері, қызық жері, тоқта, айтшы. Сөйтсе, ол құдасы пианиноны тартпайды екен. Ол бүйтіп сүйеніп айтады екен да. А, болды, түсіндім, түсіндім. Қызық қой. Жүріңіздер, жүріңіздер. Түсіндім сіздер, жүріңіздер. Не болды? Түсіндім сіздерді. Кіре беріңіздер, кіре беріңіздер. Не болды? Жоқ, түсіндім, жеңше. Түсінбедің сен. Жоқ, түсіндім сіздерді. Ал мен білем, білем, білемін бәрін.